Утро артелернасының тікелей эфирінде «Халық пен билік» бағдарламасы. Қайырлы кеш, қадірменді көрермен. Студияда мен Жанерке Хумар, және әріптесім Шудин Саидов. Біз бастаймыз. Уважаемые телезрители, в прямом эфире телеканала ОТРАР вы смотрите программу «Народ и власть». Как всегда, с вами вместе моя коллега Жанерке Хумар и я, Шудин Саидов. Здравствуйте. Қадірменді көрермен, бүгінгі студия қонағы Шымкент қаласының бас ұстазы Нұргүл Шамшиева. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Уважаемые телезрители, у нас в гостях сегодня главный педагог третьего мегаполиса Нұргүл Шамшиева. Мы вас приветствуем. Добро пожаловать. Әдеттегідей білім саласына қатысты сұрақтарыңызды қабылдаймыз. Инстаграмда «Опен Шымкент» парақшасында тікелей шығарымда отырмыз. Сұрақтарыңызды комментарийға жазып қалдырсаңыздар, біз міндетті түрде оқимыз. Және де 21-44-50 байланыс телефонына қоңырау шалыңыз. Немесе экранда көрсетілген WhatsApp номеріне хабарлама жолдап қоңырау шалсаңыз болады. Мы вещаем в прямом эфире не только на телеканале ОТРАР, а также инстаграм-аккаунт open.shymkent. Там тоже можете оставлять свои комментарии. Вы можете звонить по номерам телефонов 21 44 50, а также номера телефонов, которые вы видите на экране своих телевизоров. И если есть вопросы, пишите, звоните. Мы обязательно на все вопросы постараемся ответить. Итак, начинаем. Я без бастаев, без ге алнала анонс жарела ангезина директор лардем ротациясы әлі де жүріп жатыр ма, осы төңірегінде бірнеше сұрақ келген екен. Биыл да болды ғой, иә? Не айтасыз бұған қатысты? Биылғы 20 мектептің директоры? Жоқ, биыл 23-24 жылдың ротациясы жүргізілген жоқ. Енді 24 жыл басталғалы бері ешқандай директорды ротация жасамадық. Себебін оқу жылының аяқталғанын күтіп отырмыз. Оқу жылы аяқталғаннан кейін жазғы демалыс басталардан бұрын ротация тиісті тәртіппен жүргізілетін болады. Ротация сол күшінде қалады, бұл процесс тоқтатылмайды. 2024-тікі мамырда дедіңіз, иә? Оқу жылы аяқталғаннан кейін? Оқу жылы аяқталғаннан кейін, маусымның 20-сынан кейін жүргізетін боламыз. Өйткені директорларға, сол жұмыс істеп отырған директордың бізге оқу жылын бітіріп бергені керек. Қанша директор алмасы мүмкін биыл? Биыл 4-5 директор ауысы мүмкін, оның ішінде колледждің директорлері де бар, мектеп директорлері де бар, балабақша меңгерушілері де бар. Уважаемые телезрители, еще раз хочу отметить, что мы работаем в прямом эфире. Если есть вопросы, пишите, звоните. Итак, Нұргүл ханым, скажите, пожалуйста, вот мы до эфира с вами говорили, ваучерная система, насколько она практична, насколько она важна и какую цель, вот которую ее сейчас вводят, да, или уже ввели? Только собираются. Да. Какая польза будет бюджету и какая польза будет детям? Спасибо за вопрос. Один из актуальных вопросов. Вы говорите вот о ваучерной системе в дошкольном образовании. Сразу хочу отметить, что речь идет о пилотном проекте. Так. Это пилот. Участвуют в нем 3 города по республике. Тараз, Туркестан и город Шымкент. Пилот координирует Министерство просвещения, подведомственная организация Министерства просвещения, финансовый центр. В чем суть ваучера? Так. Действующая практика такова, что государственный заказ на дошкольное воспитание и обучение размещается в дошкольных организациях по итогам конкурса, который проводит Управление образованием. Вы знаете, что каждый год объем госзаказа формируется исходя из возможностей бюджета, с учетом потребностей. Да? Вот в текущем году запланировано 3050 мест в целом на государственный заказ на дошкольное воспитание и обучение. Так. Из них 1050 мы уже разыграли. И вот когда разыгрывали 1050 мест, участвовало в конкурсе 232 садика. И в итоге прошли 229 садиков, соответствующие по всем требованиям. 229 садам, каждому садику был выделен заказ в объеме 17,7% от общего запрошенного садиком госзаказа. И в итоге получается, кто-то вот получил одно место, кто-то получил 3 места, кто-то получил все 15. В чем в данном случае привлекательность ваучера? Суть ваучера в том, что деньги переводятся родителям на счет. Родителям детей, которые стоят в очереди на дошкольное образование, переводится на счет родителей и родителей
дальше сами выбирают детский садик, куда пойдет их ребенок. Перечень детских садов формируется управлением образования. Они должны сначала выбрать или сначала деньги попадут? Нет, сначала им падают деньги на счет. После этого родитель из перечня, утвержденного управлением образования, выбирает детский сад, куда они хотели бы отдать своего ребенка. Но и перечень, надо отметить, что он не формируется случайно или по желанию управления образования. Перечень формируется в результате работы специальной комиссии после проверки детских садов на соответствие требованиям законодательства. Угу. То есть в данном случае я лично и как педагог, и как руководитель управления образования считаю, что выигрывают обе стороны. Родитель выбирает тот сад, куда хотел бы отдать детей, кого он считает, именно выбирает тот сад, который отвечает всем его требованиям. Детский сад, если он работает в соответствии с законодательством, обеспечивает качество, безопасность, все условия для развития детей, то он тоже может рассчитывать на то, что он не будет зависеть от выбора комиссии, а родители, все родители его детского сада или другие родители, которые раньше не могли попасть в этот сад, могут прийти со своим ваучером именно в этот сад. Это вот здоровая конкурентная среда. То есть если ты самый сильный, работаешь на качество, то тебя выбирают родители. А теперь, а если могут же быть такие случаи, деньги на мой счет упали, а я ребенка не отправил? Такая вероятность была учтена авторами пилота. То есть если родителю выдается ваучер, и он его не использует, то деньги отзываются. Дается определенное время. Да, отчетность ведется. Скажу больше, деньги будут переведены на специальный счет, который не подлежит никакому аресту со стороны коллекторских компаний, если у родителей имеется какая-либо задолженность по кредиту. Деньги не могут быть списаны по желанию родителей на другие цели. То есть снять он их не может? Снять не получится. У других судоисполнителей забрать, наложить арест тоже не получится. Деньги будут идти только по целевому назначению, на дошкольное образование ребенка. Теперь детские сады. Субсидии они будут получать? Поддержку от государства? Этот ваучер и есть субсидия, которую они раньше получали. Только раньше они получали ее через решение комиссии управления образованием. Теперь уже родители за них будут выбирать, и деньги будут приходить к ним через родителей. Проще говоря, право выбора у родителей. Да. Спасибо. Жақсы. Сұрақ келіп жатыр, ана баласын толыққанды оқи салайын сұрақты. Мен күзде баламды үйдің қасындағы мектепте оқушысынан толып қалғаннан кейін алысқа берген едім. Кейін бірінші семестрден кейін келуіңізге болады деді. Қайта келдім, бала жоқ деп қабылдамай жатыр. Негізі ата-анаға ыңғайлы ғой үйінің қасындағы мектепке балаларын берген. Мұндай жағдайда не істей алсақ болады деп. Енді бұл ата-анаға үйінің қасындағы мектепке берген әрине ыңғайлы, бірақ егер мектептің жобалық қуаты мүмкіндік бермесе, оқушы орны жеткіліксіз болса, немесе өзінің оқушы орны толып қалған болса, енді баланы 30-шы, 31-шы қып қабылдай алмайды ғой. Ол жерде сапа туралы да айта алмаймыз. Сондықтан бұл жерде тек қана бір ғана заңды жолы, сол мектеп әкімшілігімен байланыста болып, егер бір орын босаған жағдайда өтініш айтып, оның үстіне қазір мынандай жақсы жаңалық бар ата-аналарға. Бұрын баланы тек оқу демалысы кезінде ғана ауыстыруға болатын еді мектептен мектепке бір қаланың шеңберінде. Қазір қайтадан бұрынғыша кез келген уақытта баланы бір мектептен екінші мектепке бір қаланың көлемінде ауыстыра беруге болады. Орын болған жағдайда. Орын болған жағдайда. Негізі мектепке баланы қабылдау тәртібі ол алдымен жаңағы сол мектептің айналасындағы жақын жердегі балаларды қабылдамай ма? Қателеспесем. Бұрын сондай заң болған, кейін ата-ананың қалауы бойынша ата-ана қаланың кез келген мөлтек ауданында үйіне жақын болсын, жақын болмасын, мектепті таңдауға құқылы. Ең бастысы, ЕГОВ порталына өтінімін беріп үлгірсе болды. Мектепте оқушы орны болса, мен сіз біздің мөлтек ауданға жатпайсыз, біз сізді қабылдай алмаймыз деп айта алмайды мектеп әкімшілігі. Жақсы, енді бірінші сыныпқа балаларды қабылдау бойынша да қазірден өтінішін тастай беретін болса, ол жаңағы өзі қалаған мектепке ертерек орналастыруына мүмкіндігі бар, иә? Осы жерден түсіндіріп өтіңізші, себебі бірнеше сұрақ келіп жатыр дәл бұған байланысты.
Өздеріңіз білесіздер, бірінші сәуірден 31 тамызға дейін ағымдағы жылы балаларды бірінші сыныпқа қабылдау жүргізіледі. Ол үшін ЮГОВ-тағы порталға атанды өтінішіңізге. Сұрақ келген екен, тыңдап алайық. Сәлеметсіз бе? Здравствуйте. Алло. Алло. Айта беріңіз, тыңдап отырмыз сізді. По-русски говорите? Задавайте свой вопрос. У меня такой вопрос. Вот сейчас вышло, то что с 1 мая будут школьники ездить бесплатно, а пенсионеры, что-то там приписка непонятная, тоже или нет? Уважаемая телезрительница, спасибо за вопрос. Завтра уже в эфире телеканал... А? Можно? Мы же в эфире. Вы что делаете? Уважаемые телезрители, мы завтра уже выпустим сюжет на эту тему, где будут официальные комментарии, а пока мы можем сказать, что бесплатный проезд для пенсионеров от 70 лет. А детальную уже информацию мы предоставим завтра. Я, кроме документера, я мектеп оқушылары, бірінші мамырдан бастап, қоғамдық көлікте тегін жүреді деген жақсы жаңалық бар, және осы қатысты тағы да толыққанды ақпарат алу үшін біз ертең жаңалықтардан сізге жан-жақты сұрақты қамтитын сюжет жасаймыз. Егер қызық болатын болса, Instagram парақшада да, YouTube каналымызда да жариялаймыз, сол жақтан көрсеңіз болады. Мектеп оқушылары тегін жүріп жатыр. Бұл да бір мектеп мұғалімдер үшін жалпы білім саласын жақсы жаңалықтың бірі деп айтуға болады. Әрине, бұл қала басшылығының өте халыққа арналған шешімдерінің бірі. Жаңа алдыңғы сұрақты толыққанды айтып өтсеңіз. Енді жаңа мектепке бірінші сыныпқа қабылдау мәселесіне келетін болсақ, өткен жолғы эфирлерде бұл мәселені қамтыдық. Бірінші сәуірден бастап ата-ана алдын ала дайындалып, жаңа өзі қалаған қаланың кез келген мектебіне құжатын тапсыра алады. Алты мектептен басқасына. Алты мектеп, мамандандырған алты мектеп бар. Бізде бил бір, бил екі, дарын бір, дарын екі, 8-ші және 90-шы мектептер. Бұлар мамандандырған мектептер. Бұл мектептерге бірінші сыныптан қабылдау жүргізілмейді. Тек 90-шы мектептің жалпы сыныптары бар. Сол жерде қабылдау жүргізілуі мүмкін, егер мүмкін, мектепте мүмкіндік болса. Басқа қаладағы барлық мектептерде мөлтек ауданына қарамай ата-ананың қалауы бойынша құжат қабылдау жүргізіледі. Екінші мәселе, егер қаладағы, мысалға, кейбір мектептерде ата-аналардың хабарласы онша 23-ші мектепте, 1-ші мектепте, 9-ші мектепте, 1-ші сәуірдің өзінде құжат тапсырғанда орын толып қалған. 1-ші сәуірдің өзінде? 1-ші сәуірдің өзінде кешкісін ата-аналар құжат тапсыра алмаған, өткені жүйе қабылдамаған орын толып болған. Сонда жағдайлар болған, өткені, енді өздеріңіз білесіздер, біздің қаламызда бірқатар мектептер үлкен сұранысқа ие. Сапалық көрсеткіштеріне қарай. Сонда жағдайлар кездеседі. Тағы бірақ мынандай жағдайларда болған, өйткені кейбір ата-аналар маған тікелей өзіме хабарласты. Құжатын, өтінімін ЕГОВ-қа салған кезде 4 күннен кейін ғана жауап келген. Егер онда техникалық мәселелер туындап жатса, басқармаға хабарласа, бізден толыққанды ақпарат алса болады. Дереу жауап бермей жатса, иә? Рахмет. Нұргүл ханым, у нас вопрос на WhatsApp. Добрый вечер. В ходе проверки садика при отсутствии домофона, аварийного генератора и наружной камеры с круговым обзором сразу штраф выносят. Насколько это законно, спрашивают? Если бы это было бы незаконно, штраф не могли бы выписать. То есть они очередь. Могут, да? Конечно, если нет незаконно, потому что при выписывании штрафа указывается нормативный документ, на основании которого выписывается штраф. Здесь сразу расскажу, что есть 117-й приказ Министерства просвещения по обеспечению антитеррористической защиты в организациях образования. Согласно требованиям данного приказа, есть критерии, есть определенные категории организаций вот до 300 мест, от 300 до 700, от 700 и выше. И по каждой категории есть свои требования. В первой группе, допустим, если достаточно турникетов, во второй, вернее, в первой группе достаточно наличия видеонаблюдения, во второй уже подключается турникет к видеонаблюдению, в третьей уже подключается сос-кнопка. Поэтому если официальные службы накладывают штраф, то проще говоря, у них не две головы, чтобы накладывать штраф незаконно. Понятно. Уважаемые телезрители, мы работаем в прямом эфире не только на телеканале «Утрар», а также на официальном аккаунте в Instagram, называется open.shymkent. Я вижу, что сейчас
Вот в подписчиках очень много директоров школ. Пожалуйста, если идут вопросы в комментариях, старайтесь тоже отвечать на вопросы подписчиков, чтобы мы зря время не тратили, если такое возможно. Спасибо большое. На сегодняшний день вот про вот эти вот ваучеры скажите, пожалуйста, насколько целесообразны и получится ли внедрить, так как есть оппоненты, которые против этого. Как эта вообще система должна уложиться в нашем обществе? Ну, я прошу прощения, Нургульханым, у нас есть в стране уже такие подобные опыты, где работают по этой системе? В стране в 2022 году пилот был проведен, если я не ошибаюсь, по моей информации, в городе Астана. Результаты пилота, насколько я знаю, до сих пор сейчас проходят обработку, поэтому начался вот следующий этап пилота. Здесь надо обратить внимание вот на следующий факт, что пилот — это не есть полномасштабное внедрение. Так. Пилот — это проба. Проверка. Проверка. И результаты пилота могут быть в трех вариантах. Первое — пилот может быть принят сразу со всеми действующими положениями, которые работали на момент реализации пилота. Второй вариант — пилот может быть изменен с учетом всех замечаний, предложений, поступивших в ходе реализации проекта. Третий — пилот может быть вообще отменен. То есть может быть отказ от реализации пилота. И вернуться к старой системе. Обязательно с учетом того, что старая система будет как-то совершенствована. Но решение о внедрении этого пилота принимает Шымкент или министерство? Решение принимает министерство, но здесь сразу скажу, что эта инициатива была озвучена с моей стороны, была согласована с руководством города, потому что, вы знаете, последние годы именно вот дошкольное образование будоражило большими скандальными новостями негативного характера. Что сотрудники, ответственные должностные лица управления образования города были привлечены к уголовной ответственности. Были последние три года очень много случаев, когда привлекались к уголовной ответственности учредители дошкольных организаций. То есть проблема мертвых душ, проблема хищения государственных средств присутствовала. И сейчас есть, к сожалению, такая вероятность, потому что мы до сих пор еще не владеем официально полномочиями заходить в каждый частный сад и проверять. Поэтому все это было сделано в целях минимизации коррупционных рисков, разных преступных схем, проблемы мертвых душ. Я считаю, что пилот, он очень нужен, он как раз нам вскроет все наши болевые точки, и его практическая реализация позволит увидеть нам все свои проблемы изнутри и принять правильные управленческие решения. Другое дело, вот вопрос реализации проекта мы еще можем в ходе реализации обсудить с нашими оппонентами и прийти к консенсусу, принять правильное для общества решение, правильное, в первую очередь, для самих детей. Объясните, пожалуйста, смотрите, вот у меня ребенок, я телефонный звонок, потом продолжим. Слушаем вас, здравствуйте. Кайрул Кештинда, утром сейчас вот идет там по телевизору передача, я хотел задать вопрос. Вы в прямом эфире, задавайте. Ага. Вопрос у меня такой. Вас не слышно, повторите вопрос. 8-10 ремень по своим качественным образованиям. Минуточку, вас не слышно. Сначала задайте вопрос. Новое здание, но вот с северной стороны... Уважаемый телезритель, я прошу прощения. Уважаемый телезритель, вы меня слышите? Слышу. Заново задайте вопрос, вы прерываетесь. Я хотел задать вопрос по 8-й школе. Так. Что это когда-то была такая самым качественным образованием школа в городе Шымкенте. Угу. Сейчас этого, конечно, не могу так сказать. Проекту после того, как построили новое здание, там с северной стороны есть там эти гадюшники такие, там, где вот эти деньги меняют, цветы продают, а внутрь зайдете, там этот общежитие для бомжей, там такие туалеты, там не знаю что вообще, невозможно. А вместо этого должна быть футбольная площадка, баскетбольная площадка.
футбольная площадка, значит, и вот это, как его, беговой такой тротуарчик, ничего нету. А со стороны парка там, я имею в виду с западной стороны, почему-то там пристроили какое-то здание, которое тоже должно, его тоже должны, не должно быть. Они должны быть все отнесены. Никто этим не занимается. А приходил аким города. Что там? Два шага не мог сделать, посмотреть с той стороны, что творится. Да и самой Шамшиевой тоже. 300 метров дойти да посмотреть. Что там? Все это надо полностью сносить. И дети, чтобы физически развивались, должно быть там обязательно вот эти, то, что я сказал. Все. Все возможно. Есть еще вопрос? Нет, пока. До свидания. Угу. Спасибо. Так, уважаемый телезритель, на ваш вопрос отвечу таким образом. Аким был Габит Адамажитова, мы всей командой там были, всей командой, я имею в виду руководителей соответствующих управлений, руководители управления энергетики, ЖКХ, мы все там присутствовали. Там есть проблемы, руководство города, управление образованием, мы все в курсе, там какие здания сейчас стоят и какую деятельность они ведут. Если прямо сейчас не приняты кардинальные меры, это не говорит о том, что руководство города, хоть и пришло, никакие выводы не сделало и решение не принимает. Сейчас готовится проект решений прямо в рамках действующего законодательства. Будут изыматься земли, там процедура идет, по тем объектам, в которых, как вот наш телезритель отметил, находятся разные организации, которым не место быть возле школы. Mm-hmm. С ними будут вестись переговоры с хозяевами этих структур, чтобы они либо поменяли вид деятельности, либо уступили свои права, или будет принято какое-то третье решение. Но в любом случае вопрос на контроле, и он будет решен. Спасибо. Вот последний вопрос у меня по вот этой ваучерной системе. Скажите, пожалуйста, вот, например, у меня ребенок, да, и я выбрал определенный там садик, у которого есть уже Женерке, но у нее там записались только 5 человек. Она будет работать? Даже если один человек записался, он будет работать. Угу. Почему? Потому что, вот вы знаете, детские сады относятся к субъектам малого и среднего предпринимательства, которые не лицензируются. Вид деятельности, который не лицензируется, а осуществляется благодаря уведомлению. Угу. То есть Жанарке ханым после того, как решила открыть садик, она должна, во-первых, определиться, вот здание будет свое или в аренду возьмет, и должна получить соответствующее заключение, что соответствует правилам противопожарной безопасности, у соответствующих структур берет соответствие правилам санитарно-гигиенических норм, соответствие, что у нее должна показать наличие соответствующей материально-технической базы, необходимой для возрастного развития ребенка, и наличие педагогических кадров, имеющих соответствующую педагогическую квалификацию. После этого Жанарке ханым вот весь этот пакет документов прикладывает на портале Е-лицензия и уведомляет о начале своей деятельности. Так. И если у нее там уже она уведомила, считается, уже она начала свою работу, и она может, если она примет одного ребенка и согласно одному ребенку оказывать услугу, садик будет работать. Если она готова работать с 5 детьми всего лишь, это будет исходить из ее финансовых возможностей. Потому что пока она не получила госзаказ, она работает на свои собственные средства и на средства родителей. Угу. Другое дело, вы можете для своего ребенка выбрать детский сад только из перечня утвержденного ГРАНО. А перечень, я уже выше говорила, составляется по итогам решения комиссии. Работает целая комиссия, проверяет детские сады на наличие требований законодательства. А сколько детских садов в этом списке? В этом списке там ограничений нет. В настоящее время по городу Шымкент 524 детских сада работают с госзаказом из 534. 524 работают по госзаказу. Из 500? Из 500. Вот в городе Шымкент 605 садов. 605? Там 71 государственная, 534 частные. Все, из 534 частных только 524 работают по госзаказу. И вот этот перечень, если они работают по госзаказу, это уже надо понимать, что они сидят в этом перечне. Понял, спасибо. Осыдан
Бір ай бұрын келген кезіңізде сұрағын етіп, анау дәлізде оқып жүрген балалар жайлы, биыл осы айтыңызшы, Шымкентте 2024-те қанша жаңа мектеп салынады, және қандай мектептерге күрделі жұмыс жүргізіледі? Шымкентте биыл бәріміз айтып жүрген 12 жайлы мектеп пайдалануға беріледі. Оның 8-ін біз бірінші құрылтайға береміз деп жоспарланып отырмыз. Күрделі жөндеу бізде жүргізіледі 8-інші, 48-інші, 120-шы мектептерде, сосын 80-ші мектепте. 4 мектепте биыл күрделі жөндеу жүргізу жоспарланып отыр. 2024-25-тің қоңырау бар ма? Тыңдап алайық. У нас есть телефонный звонок. Қайырлы кеш, айта беріңіз. Здравствуйте. Сәлеметсіз бе? Говорите. Кімді отырмыз? Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Кеш жарық, мен мына Шамшиева ханымға қояйыншы деген едім, сұрағым бар еді. Қоя беріңіз, кімді отырмыз? Балдарымызға направление шығарамай жатық, садикте. Сол жағы қалай болады? Сол жағын айтып түсіндірсеңіз, бұл қашан ашылады? Садиктерге барсақ, әлі жоқ, әлі ашылмай жатыр дейді, база дейін бар, түсіндірсеңіз. Соны жақылап түсіндірсеңіз, қашан ашылып, қашан балдарымызды тіркей аламыз. Түсінікті сұрақ. Түсінікті сұрақ. Сұрағыңызға. Сұрағыңызға рахмет. Құрметті көрермен, күні бүгін сағат 11-ден түскі сағат 1:30-ға дейін біз Қонаев мектебінде жекеменшік балабақшалардың өкілдерімен, құрылтайшыларымен, меңгерушілерімен жұмыс жиналысын өткіздік. Ол жұмыс жиналысына мына Гарден мен Индиго жүйесінің өкілдерін қатыстырдық, сосын білім министрлігіне қарасты талдау, ақпараттық талдау орталығының НОБД жүйесіне үйлестіру қызметін жүргізетін сол орталықтың мамандары қатыстырылды. Сол жерде барлығымыз отырып осы мәселені талқыладық. Өйткені балабақша меңгерушілері тарапынан да бұл мәселе көтерілді. Өйткені былай ғой, Индигаға кіреді, ата-ана тіркеледі, оған СМС келеді, сіз тіркелдіңіз. Одан кейін осындай жерде балабақшада осындай топта балаға бос орын бар деген хабар келеді. Осы бос орынға атана өтінімін тапсырады да, бірақ жаңағы жолдаманы ала алмайды. Ол қазір техникалық себептерге байланысты болып тұр. Бүгін түстен кейін сағат 3-тен бастап былай келісілді жұмыс. Әрбір балабақша біздің басқармаға келеді, сол жерде Zoom арқылы Индиго Гарден ақпараттық жүйесінің әзірлеушілерімен отырып, әр проблема бойынша біз соны қазір жасап жатырмыз. Сонымен бірге Индиго Гарден жүйесіне қатысты емес мәселелерді талдауға қазір ақпарат жинап жатырмыз. 2-3 күнде осы мәселе шешіліп қалу керек. Өйткені қазіргі кезде бұған дейінгі біздің ақпаратымыз айттық қой. Индиго Гарден жүйесі қазір НОБД жүйесіне кіріктіріліп жатыр. Интеграция жүріп жатыр. Өйткені республика бойынша үлкен жоба жүріп жатыр. Бүкіл республика бойынша бір кезек болады балабақшаға кезекке тұру үшін. Сол кезекті қамтамасыз ету үшін бүкіл өңірдегі бұған дейін жұмыс істеп келген ақпараттық жүйелердің бәрі НОБД-ға барып интеграция жасап жатыр. Сол барлығы бір жерге тіркеліп болғаннан кейін барып, бірыңғай кезек болады. Сол жерде техникалық себептерге байланысты жолдамалы қиын болып жатыр. Бұл 2-3 күнде шешіледі дегенде? 2-3 күнде ала жаса шешіледі. Мына сіз телефонный звонок, слушаем вас. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз сұрағыңызды. Қайырлы күн, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Көргенде қуаныштымын. Жанерке ханым, бүгінгі өміріңіз мүлдем керемет. Нұргүл Ақылбекқызы, бастамаларыңызға үлкен сәттілік тілеймін. Мен де сұрайын дегенім, бүгінгі таңда жекеменшік мектептерге менші десе байланысты қаржы аударуда проблемалар бар. Ол қиындықтар тудырады. Осы жоба жалпы алдағы жылда 2024-25 оқу жылында өзгеруі мүмкін ба? Тамаққа қаржы аудару дедіңіз ба? Мектептер секілді. Тамаққа қаржы аудару дедіңіз ба? Сені сұлу деп айтып сөйлесе. Тамаққа деді, е? Мен дауыс сұрақ берген көрерменнің дауысын бір танысыма ұқсатып отырмын. Жекеменшік мектептің директорының дауысына. Жалпы бұл жекеменшік мектеп директорлары мен иелерінің көтеріп отырған мәселесі. Қазіргі уақытта қалада барлық 1 мен 4-ші сыныптың оқушыларына тегін тамақ берілуде. Ол баланың қай отбасынан шыққанына қарамастан, отбасының әлеуметтік мәртебесіне қарамастан. Ендігі мәселе көтеріліп отқан мемлекеттік мектептерде 5-ші, 11-ші сынып оқушыларына әлеуметтік мәртебесі бар отбасынан шыққан оқушыларға мемлекет тарапынан ыстық тамаққа ақша бөлініп отыр. Дәл сондай мәртебесі бар оқушыларға жекеменшік мектептерде де тегін тамақ ақша бөлінсе деген ұсыныс бар жекеменшік мектептер тарапынан. Біз өзіміз
Бұл жөнде де ол кісілермен кездесіп айттық. Заңнамалық тұрғыда бұл мәселе шешілген уақытта бюджеттен қаржы қарасу мәселесін талқылайтын боламыз. Дегенмен берілу мүмкін ба? Жаңа мемлекеттік мектептерде де 5-тен 11-ге дейін әлі тамақ беріліп жатқан жоқ, иә? Неге беріліп жатыр? Ой, кешірім өтінем. Жекеменшік мектептерде. Жекеменшіктерде беріліп жатқан жоқ. Жекеменшіктерде 1-4-ке беріліп жатыр. Егер заңнамада көрсетілсе, онда біз бюджетке өтінім дайындаймыз ғой. Сол өтінім бойынша алдын ала есептеп заңды белгіленсе жүргіземіз. Рахмет. Тағы да сұрақ бар екен. У нас есть телефонный звонок, слушаем вас. Добрый вечер. Добрый. Қайырлы кеш. Уберите, пожалуйста, громкость телевизора. Подождите, уберите громкость телевизора и задавайте свой вопрос. Здравствуйте. Задавайте вопрос. Я по поводу детского садика, который находится в проезд Щедрецкий 4, называется детский садик Хайаным. Они, у меня есть акт судебной экспертизы, заключение экспертизы, что этот садик работает с нарушениями противопожарных правил, с нарушениями всех правил градостроительства. И сколько я, они мне закрыли дом, выстроили двухэтажный садик, там работает, мне не попадает солнце в дом, и садик до сих пор работает. Завтра, если будет пожар, моя семья, и никого в ответе за это нету. И обращалась я в отдел образования, тоже все мимо ушей. Все куплено, наверное. Спасибо большое. Запомнили, да? Адрес? Да, нет, адрес запомнил, мы сейчас. Шардаринская, 4. Шардаринская, 4. Да, вот здесь они смс тоже прислали. Шардаринская, 4. Детский сад Хайаным. Хайаным? Давайте я вам прочитаю. Ханшаим, наверное. Ну, здесь написано. Да. Соседка открыла детский сад Хайаным, написано, как дословно. По адресу проезд Шардаринская, 4. У меня акт и суд экспертизы, что в этом садике нарушены все правила противопожарные. Я с ними судилась, но садик до сих пор работает. Между нашими домами расстояние 70 сантиметров. Если что, сгорят и дети, и моя семья. Не дай бог, конечно, так не нужно говорить. Да, ответ ваш. Ответ такой. Как я уже говорила, детские сады работают по уведомлению. И детский сад, дошкольная организация может быть исключена из реестра уведомлений только в двух случаях. По решению суда и в результате, если детская дошкольная организация в установленные сроки два раза подряд не проходит процедуру государственной аттестации. Так. Тогда департамент по обеспечению качества в сфере образования имеет полное право исключить детский сад из реестра. Если, как утверждает наш уважаемый телезритель, у нее на руках имеются документы, то она может обратиться в департамент по обеспечению качества образования, предоставить все документы, и департамент исключит данный садик из реестра. Другое дело, вопрос практической реализации. Надо будет, наверное, обратиться, я точно не знаю, возможно, в управление внутренних дел, или в прокуратуру, или в судебные инстанции, чтобы туда пошли соответствующие люди, наделенные полномочиями, и полностью закрыли данное заведение. У нас есть... нет, нету. Сұрақтар келді WhatsApp-тан. Телефонный звонок. Тағы да ма? Слушаем вас. Салем, здравствуйте. Я обращалась не в пожарную. У вас был мониторинг был до 23-го года. Никто туда не ходил. Она говорит про мораторий, наверное. Мораторий. Ну, вам разъяснили сейчас, уважаемый телезритель. У нас есть телефонный звонок. Слушаем вас. Салеметсіз бе, тыңдап отырмысыз, да? Айта беріңіз. Салеметсіз. Телевидение ма? Я сұрақты қоя беріңіз. Сұрақ қойын дейім, осал отбасыларға қаражат неге бөлініп жатыр? Ата-ана еріне садикке. Бөлініп жатыр дейсіз ба, бөлінбей жатыр дейсіз ба? Бөлінбей жатыр. Қандай қаражат? Бөліну керек пе? Қаражат. Мен сұрақты түсіндім. Мемлекет басшысының жолдауына сәйкес балабақшаларда 4 санаттағы отбасынан шыққан балалардың балабақшадағы тамаққа төленетін ақшасы толығымен мемлекет тарапынан өтелуі тиіс. Бұл жерде енді Шымкент қаласы өткен жылдың тамызында қаулы қабылдаған, ол жерде тек
екі санатты көрсеткен. Бұл жерде енді бюджеттің мүмкіндігі ескерілген болу керек, өйткені әр балаға 15 мың теңгеден есептегенде Шымкент қаласында енді 71 мың бала балабақшаға баратын ескерсек, оның тіптен тек жартысына ғана төленетін болса да ол миллиардтаған қаржы да. Сондықтан сөйтіп екі санат ғана көрсетілген. Қазіргі уақытта біз порталға жаңа қаулы жобасын ілдік, ол жерге үш санатты енгіздік. Ол жерге біз қазірдің бюджеттің мүмкіндігіне қарай мүгедек балаларды асырап отырған отбасыларды қостық сол санатқа. Жетім балдарды қостық ол санатқа. Қазір мынау, егер осы қаулы жобасы тиісті белгілі бір мерзімде порталда тұру керек, келісімнен өткенше, содан кейін барып, қаулы қабылданғаннан кейін тиісті төлемдерді жүргізетін боламыз. Жалпы төрт санаттағы отбасылардың барлығының балдарының қамту үшін ол енді бюджеттен өте қыруар шығыстар талап етеді. Оған біздің бюджеттің мүмкіндігі әзірше мүмкіндік болмай тұр, иә, жетін кіремей тұр. Сондықтан алдағы уақытта бұл мәселені кезең-кезеңмен шешетін боламыз. Рахмет. Вопрос пришел. Скоро год, как несколько городских школ без директоров, например, 104 и 107. Да, такая проблема имеет место быть, но здесь вопрос процедурных моментов. Конкурс, сначала объявляется конкурс на занятие вакантной должности директора школы, потом директора школы проходят соответствие по документам. Следующим этапом является тестирование. И вот на этом этапе мы в прошлом году застряли, потому что по республике была практика, что директора, претенденты на должность директоров школ сдавали тесты в центрах Юстати, и на тот момент центры Юстати не работали. Сейчас вопрос с местами проведения тестов решен. Они проводят, вернее, были уже проведены на базе университетов города. На следующей неделе будет проведен заключительный этап конкурса, и я надеюсь, что мы примем решение и выберем достойных среди кандидатов. Кеш жарқы 75-ші мектеп ремонт жасала ма биыл? Нұрғылханым, сізден өтініш, өз көзіңізбен барып көріңізші, мен немерелерім оқиды, күнделікті барып жүрмін. Қыста өте қатты суық болды, дейді. Бұл мектептің проблемасына біз хабардармыз. Жалпы, мен баған айттым, бізде қалада 24-ші жылы 4 мектепті күрделі жөндеуден өткізіп жоспарлап отырмыз. Ал негізі бізде қала бойынша күрделі жөндеуді қажет ететін 26 мектеп бар. 75-ші мектеп сол мектептердің қатарында. Бұл жерде тағы да айналып келіп, жаңа бюджеттің мүмкіндігіне келеміз. Өйткені күрделі жөндеу жұмыстары жергілікті бюджет есебінен жүзеге асырылуы тиіс. Біз қазір 26 мектептің ішінде жаңа 4-еуі биыл жасалса, оның ішінде 75 жоқ қой. 75 бар оның ішінде. А, бар ма? 26 мектептің ішінде 75 бар. Жоқ, биылғы 4-еудің ішінде. Биылғы 4-еудің ішінде жоқ. Мен айттым ғой, бағана 8-ші мектеп, 48-ші мектеп, 120 мен 80-ші мектеп. Енді кезең-кезеңмен келесі бюджеттік нақтылауда тағы да бюджетте мүмкіндік болса, біз мәселесі өте өткір тұрған мектептерді шығарамыз. Қайырлы кеш, егоп портал арқылы мектепке өтініш бере алмасақ, мектепке қабылдай бере ме? Негізі бұл қызмет түрі тек электронды түрде деп белгіленген. Бірақ егер 31 тамызға дейінгі уақытта электронды нұсқада ЕГОВ порталы арқылы тапсыру мүмкін болмаса, онда мәжбүрліктен қағаз нұсқада қабылдауға мәжбүр боламыз. Мектептерде қауіпсіздік бойынша қандай жұмыс атқарылып жатыр деген екен Инстаграмнан келген сұрақ. Да, давайте на него попозже ответим. Телефонный звонок. Сәлеметсіз. Қайырлы кеш. Ойба. Теледидардың дауысын басып, шоу жоқ жерге барып сұрағыңызды қойсаңыз екен, құрметті көрермен. Қойыңыз сұрағыңызды. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Айта беріңіз. Не ой, садикте жұмыс істейтіндерге бар емес па? Магистратура бітіргендерге айлыққа неге қосылмайды? Рахмет. Біріншіден, бұл жерде магистратура қай пән, қай бейін бойынша екен анықтау керек. Магистратура, егер мұғалім пәні бойынша, бір пән мұғалімі бойынша алынған магистратура бойынша алынған болса ол дәреже, онда балабақшада істеп отырған қызмет педагогке магистратура үшін төленбейді. Балабақшада қандай жағдайда алынған болса төленеді? Балабақшада егер
балабақша, жаңа мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту бағыты бойынша алынған болса, ол жерде қарастыруға болады. Ал мектептің өзінде егер пән мұғалімі өзі сабақ беріп жүрсе, сол кезде магистрлік атағы үшін төленеді. Ал егер сабақ бермей басқа қызметте жүрсе, педагогикалық білімі бола тұра, онда магистрлік дәреже үшін ақша төленбейді. Жаңа қауіпсіздік бойынша айтыңызшы, біздің қаншалықты деңгейде бағалар едіңіз Шымкент қаласындағы мектептердің қауіпсіздігін? Қауіпсіздік деңгейі бойынша белгіленген талаптар бар өзінің, әр мектепте жа турникеті болу керек, бейне бақылау болу керек деген. Мәселенің екінші жағы бұл осы жұмысты ары қарай жетілдіру бойынша. Бізде Шымкент қаласында 8000-ға астам камера орнатылған, 275 мектепте, оның ішінде жекеменшік мектептерде бар. 8000-нан астам камераның 4208-і жедел басқару орталығына қосылған полиция департаментінің. Ендігі алдағы тұрған жоспар, бізде мектептерде тұрған камералардың басым көпшілігі аналогтық камера. Оны сандық камераларға ауыстыру жоспарланып отыр. Осы тұрғындан жұмыс жүргізілетін болады. Бюджеттік өтінім қазір дайындалып жатыр. Одан бөлек мынау мамандандырылған күзет бойынша біз практикада көріп жүрміз. Мамандандырылған күзетке қойылатын талаптың ішінде жас бойынша шектеу нақты көрсетілмеген. Егер мамандандырылған күзет компаниясының лицензиясы болса, ол болды. Біз келісімшарт жасаймыз, ауыл қызметкері 65-те болса, немесе 70-те болса, біз ол жерге неге ол кісіні қоясын, жасы осындай деп талап қоя алмаймыз. Бірақ біз жұмыс деген кезде әрине айтамыз, жастау, ширақ қимылдайтын, белгілі бір дағдылары бар, қорғаныс құралдарын пайдаланатын адамды қойыңыздар деп. Осы мәселе де заңды түрде реттеуді қажет етеді. Ал жалпы алғанда білім беру ұйымдары белгіленген талаптарға сай жұмыс жүргізілген, тек ары қарай жетілдіруіміз керек. Сіз телефонды звонап, слушаем. Қайырлы кеш, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Айта беріңіз сұрағыңызды. Сұрағым, мен балалар жібек жолының бойында Абай мектебіне баратты. Сол жерде бізде жыл сайын сабақ басталған кезде кітап сатып аламыз. Сол қаншалықты дұрыс екен сол? Рахмет. Абай мектебі деді, жібек жолының бойында. Абай мектебі бұл жекеменшік мектеп. Мен өткен жолғы эфирлерде де айтып жүрмін. Әрбір ата-ана баласын мектепке беретін кезде, ол мемлекеттік болсын, жекеменшік болсын, ата-ана мен мектеп арасында келісімшарт жасалады. Жекеменшік мектептерде ол жерде бірден келісімшарттың ішінде екі жақ келісіп алу керек. Жекеменшік мектеп өз тарапынан қандай жағдай жасап береді, ата-ана өз тарапынан қандай жағдай жасайды. Өз ара міндеттері мен құқықтары жазылу керек. Заң бойынша ата-ана өз ақшасына кітап сатып алсын деген жоқ. Егер жекеменшік мектеп лицензия алатын кезде ол менің барлық жағдайым жасалған, талапқа саймын деп өзінің жағдайын дәлелдеген жағдайда ғана лицензия алады. Бірақ ол жерде мынандай бір мәселе бар. Мектеп ашылған кезде мектеп құрылтайшысы 150 бала оқиды деп жоспарлауы мүмкін, ал шын мәнінде ол жерге 450 бала келу мүмкін. Ашылған кезде 150 балаға кітапты көрсетеді, ол лицензияны алады. Ал ашылғаннан кейін 150 баланы оны 450 балаға келген кезде, артынан барып ешкім оның лицензиясын тартып алмайды, өйткені ашылған кезде ол талапқа сай болды. Осы жерде ата-ана мен мектеп өзара келісу керек. Егер ата-ана кітапты өз есебімнен алып берем деп келсе, онда ата-ана алып береді. Ал егер келісімде мектеп өз тарапынан бар жағдайды жасайды деп жазылған болса, ата-ана мектептен талап етуге құқылы. Нұргүл ханым, скажите, пожалуйста, вот есть такие жалобы, говорят, что как вы пришли, кадровую политику ведете. Что бы вы на эту критику сказали людям? То, что заменили многих директоров якобы и заместителей. Ваш ответ людям? Мой ответ людям, вообще, я бы попросила более конкретно обозначить проблемы. Да, я не то, что я поменяла, да, сменились три моих заместителя, но у людей, ранее занимавших эти должности, были свои планы на жизнь, люди написали заявление по собственному желанию, на их места люди пришли, прошли по конкурсу, как положено. При этом один из них раньше работала, одна из них раньше работала начальником школьного отдела в Горано. Так. Годом ранее, да. Один человек работал в подведомственной организации управления социальной занятости. А по другим позициям ушел с должности начальник школьного отдела.
пришел по конкурсу, вот буквально сегодня назначили, бывший сотрудник этого же отдела, главным специалистом он там работал, касательно директоров школ, после назначения на должность в рамках действующего законодательства мной по статье Трудового кодекса, 53 статья, пункт 13, оказание недоверия со стороны работодателя, мною были уволены два руководителя, это директор одной школы и заведующий одного детского сада. Другие директора, которые освободили свои должности, это либо по причине наступления пенсионного возраста, двое директоров ушли по состоянию здоровья, как они мне объяснили, других назначений, переназначений с моей стороны произведено не было. Спасибо вам большое. Я на бурсурахта оқи салайын, 46 жастағы колледжде бірінші курста оқитын апай екен, тұрмыс жағдайыма байланысты оқуға кеш түстім дейді, балабақшада тәрбиеші көмекші. Тәрбиешінің көмекшісі болып жұмыс істеймін. Сұрағым, мен оқудан оқу жатыр деген анықтама әкеліп, тәрбиеші болып жұмыс істей берсем бола ма деді. Енді бұл жерде қосымша сұрақтар туындайды. Өйткені жұмыс орны тек білімі туралы ресми құжаттың негізінде ғана сол жұмысқа адам қабылдана алады. Ал білім туралы ресми құжат бұл диплом. Енді кішкентай баламен жұмыс істеу бұл аса жауапты жұмыс екенін ескере отырып, ол жерде білімі, арнайы білімі жоқ адам жұмысқа тұра алмайды. Өткенде бізде мынандай тіптен бір дау туындады бір әріптесімізбен. Университетте экономика пәнінен көптеген жылдар бойы жұмыс жасаған әлгі азаматша, менің педагогикалық өтілім бар, мен балабақшаға барып тәрбиеші болғым келеді дейді. Мен айтам, сіз тәрбиеші бола алмайсыз. Сізде диплом жарамайды, өйткені сіз баланың возрастная психология бар, баланың жас ерекшелігіне қарай, баламен әдістеме білу керек. Сондықтан біздің көрерменіміздің сұрағы, диплом болмайынша жұмысқа тұра алмайды. Рахмет. Спасибо большое. Я рахмет, бізде өте уақытта асырып орындап жердік десек болады. Келгеніңізге рахмет, жұмыстарыңызды сәттілік тілейміз. Спасибо вам большое. Время нашего эфира подошло к концу. С вами мы увидимся уже завтра. Всего доброго. До свидания. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.